Бармаймыз онда. Балапандар, не істеп жатсыңдар? Ой, ой, не ол, өшіп қалды ма? Ойбай, мынау не істеп жатыр, мына қыз? София, не болды, телефонға жабысып қалғансың ба? Мына қызда бір телефон, достар. Мына балада бір телефон. Екеуі екі телефонда отырған. Мен телефон. Сенікі ма ол? Мынау кімдікі? Атам. Ойбай, достар. Бұл өмір не болып кетті? Телефонсыз өмір сүре алмайтын болды ғой қазір балапандар. София, давай телефон жинастырамыз енді. Кәне, көріп жатсың? Өшір енді. Мынау не көріп жатыр? Бұл да бір мультик көріп отыр. Доча. Ей, балапан. Телефон әкел. Қашып кеткен несі? София, әкел телефонды. Сен, қыз, тұра тұр. Тұра тұр қазір сен, қыз. Достар, барлықтарыңызға қайырлы күн. Көрдіңіздер ғой, София телефонға жабысып қапты. Мына кішкентай баланы да қосып алған ғой. Екеуі телефоннан шықпай отыр ғой. Короче, мен бұларға бүгін предлагать етіп көремін. Телефонсыз өмір сүру челленджін. Ютубта көрген шығарсыздар. Мен бұларға да ойнап көрейік. Айтып, предлагать етіп көрейін. Может, келісетін шығар. Егер келіспесе, 50 000 ба, 100 000 бір күн берем деп айтам. Бір күн телефонсыз өмір сүреміз деп айтам. Ал кеттік, жүріңіздер, бірге предлагать етіп көрейік. София, менде ше күшті идея бар, доча, қарасай. Бір күн, қарасай, доча. Өшіріп тұршы телефонды, берші маған. Не болды сонша жабысып? Бір күн телефонсыз өмір сүресің. Давай челлендж. Шыдайсың ба? Шыдай алмайсың ба? Мына бала да қатысам дейді. Міне, әкеп беріп жатыр. Бер дейді. Ойбай, күшті, күшті челлендж, София. Сен берші маған. Берші. Жоқ па? Мына 2 жасар балапан қайдан біледі телефон? Қара, мен түсіріп. София, егер ше сен келісетін болсаң, телефонсыз бір күн өмір сүретін болсаң, мен саған 100 000 теңге берем. Келісесің ба? Давай. Бердің ба? Болды ма? Шыдайсың ғой, иә, точно? Не ғой? 100 000 теңге не аласың? Магазинге аспапқа. Магазинге барасың ба? Сосын қалған не істейсің? Көп нәрсе. Көп зат аласың ба? Не аласың мысалға? Не, чупа-чупс. Чупа-чупс, Сок. сок, Это, маузи. Мороженое. Барлығын аласың, иә? Міне, мына балапан да берді маған телефонын. Екі телефонды алдым, достар. Мына жаққа қойып қоямын. Кеттік, енді бірге ойнайық. Не ойнаймыз? Ақша бер. Берем ғой, сен бір күн шыдауың керек қой. Басталып кетті, қараса, бір минут өтті, бір минут. Жүр, кеттік. А мына бала да бер деп жатыр. Жүр, доп ойнаймыз, жүр. Жүр, далаға шығамыз. Ой, бір күн шыдасай сен. Сосын магазинге алып барам. Кеттік. Бер дейді. Ойбай, достар, мынау зависим ғой телефоннан. Зависим. Жүр, кеттік онда магазинге. Кеттік, жүріңдер. Жүріңдер, телефон маған бер. Міне, достар, алып қойдым телефонды. Мына жерге қойып қоямын. Магазинге барамыз. Кеттік. Кеттік, жүріңдер. Міне, достар, біз магазинге кейін баратын болып шештік. Екеуі доп ойнаймыз деп жатыр. Мына бала күшті ойнайды. Давай, гол, гол істеші, давай. Гол! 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 Қандай күшті, иә, София, телефонсыз. Давай, теп. Теп, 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 теп. Давай. О, вау, София, молодец. Давай, Бонди. Вау. Давай, давай. Ойбай, ой, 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 күшті ойнайды ғой мына екеуі. Допты, вау! Міне, міне, гол. Міне саған гол. Достар, қарасаңыздаршы. Вау! София, тепсей, давай, давай, бол. Саған жібер. Гол! Ойбай, мына қызға не болған? Мына қызға не болған? Давай, теп. Теп, гол, гол. Гол, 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 гол. Вау! Міне саған. Кетіп қалды доп. Ей, жаным сол доп ойнаған. Күшті, иә, София, телефонсыз өмір сүріп, осындай доп ойнап. Үйде. Магазинге барамыз, бір күн шыдаса, сен бір күн шыда телефонсыз. Міне, давай. Кетті, гол! Вау! Қандай күшті! Бол, бол де, бол, теп де, теп. Босай. О, басына. Олар қатты жіберме, София. Давай, тебет. Давай, гол, гол, гол. Вау! Давай, сендер ойнай беріңдер. Ойнай беріңдер. Мақұл ма, София? Мен қазір келем, су ішіп келем. Мақұл? Достар, мен су ішіп келем деп өтірік айтып шығып кеттім. Қазір екеуін сыртынан аңдып тұрам. Не істейді екен екеуі, көрейік. Телефон шұқылай ма, шұқыламай ма? Мына бала жүр доп ойнап, ана қыз бірдеңе істеп жатыр. Достар, қарасаңыздаршы. Ана қыз телефон шұқылайын деп жатыр ана. Ойбай, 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 мына қыз телефон шұқылап отыр. Ей, София, сен молодец, доп ойнап жатсың. Бұзған жоқ мына бала ше, кішкентай. София, сен не істеп отырсың? Телефон шұқылап отырсың ба? Бағана келістік қой. София, не болды саған? Болмайды ондай. Бармаймыз онда магазинге. Ойбай, зависим ғой мына қыз. Достар, сіздер де сондайсыздар ма? Бір күн шыдай алмай отыр ғой мына қыз. Аа! Ойбай. Онда мен мына баланы алып барамын. Ол бұл договорды бұзған жоқ. Сен телефон ойнай бересің ба? Болды ма? Бармайсың ба магазинге? Барамын. Барасың ба? Онда әкел. Бұл. Бұл. Давай. Молодец. Молодец. Жүр, кет, далаға шығып ойнаймыз. Жоқ. Магазинға. Сосын апарам ғой, сен шыдасай бірінші. Қара, 1-2 сағат өтті. Қазір тағы 1-2 сағат шыдасаң, сосын барамыз. Мақұл? Жүр, кеттік онда. Далаға шығамыз. Тоба шықсам болады. Топты ма, допты ма? Алып шық, мақұл. Ба! Жүр, кеттік, алға. Жүр, кеттік. Кеттік, кеттік. Ал мінекей, достар, мен бұл екеуді телефоннан тыс далаға алып шықтым. Үйде отырса, телефон, телефон дей береді деп айта береді. Сол үшін далаға шықтық. Погода бізде осындай керемет, күн шығып тұр. Мына жақта самокат, машина, КамАЗ, барлығы. Самокат ойнайсыңдар ма или машина ма? Екеуі далаға шығып доп ойнап жатыр. Мына қыз самокатына мініп алды, мына бала кетті доп ойнап. Дала күшті болып тұр. Достар, сіздер де телефон ойнай бермей, далаға шығып доп ойнаңыздар, самокат ойнаңыз. Жоқ, далада ештеңе жоқ, шықпаймыз көшеге, болмайды. София, кесе бері, осы жерде ойнайсыңдар. Машина тоже çok seviyorum. Сындырасың ба машинаны? Не, машина тиме. Ойбай, ойбай, машина тиме. Ойбай, ойбай, қол ауырып қалды. Ойбай, қол ауырып қалды мына баланың. Ойбай, мыналарға ойын табылды, ойын табылды. Ойбай, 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 қол ауырып. Жаман болды, қарасай, шаң шаң. Ойбай, мынаны қарасай, жемісі. Болды, енді доп ойнаңдар. Давай, давай, доп ойна. Жүгір, София. Ойбай, ойбай. Болды. Маған қызық болып тұр ғой, қызық болып тұр, иә, саған. София? Ой, жаным, балапаным. Қайдасың? София, телефон. Ойбай, ойбай, ойбай. Мен шығар жіберген несі? София? Тұра тұр, тұра тұр, доча, доча, тұра тұрсын. Есік жауып кіріп кетті. Міне, есікті ашты София. Не болды, телефонсыз өмір сүре алмайсың ба? Бізден қашып жүр ғой мына. Жата бересің ба телефон ойнап? Керек емес па саған ақша? Магазинге де бармайсың, иә, сен? Болды онда. Мына баланы алып барам, сен жеңілдің ойыннан. Мақұл ма? Келісесің ғой, иә? Достар, қараңыздар, София бір күнде шыдай алған жоқ телефонсыз. Сенбі, жексенбі күндері София телефоннан баса алмайды ғой. Иә, София? Онда достарыңа сау бол деп айтып қой. Пока, Сау пока. бол. Біз мына баламен магазинге кеттік. Мына бала жеңді, иә? Ал, пока, пока, София, саған. Сен жата бер. Онда біз магазинге барып келеміз. Мына бала 100 000 теңгені ұтып алды.